Қаламызда Қажымұқан жолы атты спорттық сайыс өтті. Әр өңірден кіл мықтыларды жинайтын бұл сайыс осымен 16-шы рет ұйымдастырылып отыр. Шаһарымызда алып күшелерін бір жерге топтастырған жарыс турасында. Қажымұқан жолы спорттық іс-шарасы негізінен 2021 жылы бастау алған. Содан бері бірнеше өңірді аралап, биыл Қарағанды облысында өткізу жоспарланған екен. Былтыр жарыс Шымкент қаласында өтті. Жалпы алғанда бұл сайыс 16-шы рет ұйымдастырылып отыр. Цель мероприятия здесь, как вы знаете. Өздеріңіз білетіндей, бұл жарыс атақты палуан Қажымұқанның құрметіне арналып ұйымдастырылып отыр. Басты мақсат жастарды спортқа баулу. Байқап отырсаңыздар, бұл жерде спортпен кәсіби түрде айналыспайтын адамдар келіп отыр. Жан-жақтан жиналған қауым өздерінің қара күштерін дүйім жұртқа көрсетпек. Біздің мақсат осы. Әр өңірдің кіл мықтыларын жинау. Жалпы ой мен бойды сергек ұстау үшін спорттың қаншалықты маңызды екенін айтпасақта болады. Десе де бұл жолды нық ұстанған жандар осындай негіздегі іс-шараларды ұйымдастырып, халық қамын ойлауда. Бұл шараның авторы рекордтар кітабы Гиннестің 4 түркін рекордсмені Сергей Цирульников болып табылады. Жалпы бұл шара енді өзіңіз көріп отқандай тек қана спорттық шара емес, сонымен қатар мәдени де шара. Бұл яғни солай мәдени және спорттық коллаборация болып табылады. Себебі енді бұл жалпы бұндай шаралар өзіміздің салт дәстүріміз. Қажымұқан бабамыз ол енді қара күш иесі, соғысының атына сәйкес бұл шара енді ерлердің нағыз күшін көрсететін жер. Жоғарыда айтып өткендей, Қажымұқан жарысын өткізу Гиннестің рекордтар кітабына енген Сергей Цирульниковтың бастамасымен ұйымдастырылуда. Алайда жарыс Қажымұқан атамыздың құрметіне аталғандықтан ба, әйтеуір Сергейге қазақшалап есім қойған көрінеді. Сергазы батыр. Менің атым Сергей, қазақша Сергазы боламын, иә. Жарыс мұнымен тоқтап қалмайды. Келесі жылы Жамбыл облысы, Тараз қаласында, содан кейін Алматы және Қонаев шаһарында ұйымдастырылмақ. Сайыс нүктесі Астана қаласында қойылмақ. Осылайша еліміздің қара күш иесі анықталады. Ақсәуле Еділқызы, Зұлқарна Есмахаев, Николай Шевелев, 5-арна.